өмірде де солай. Мен айтамын ғой, құрақты әдемілеп құрап үйреніп алсаңдар, онда өмірлерің жем жеңіл кетеді. Сендер уже біліп тұрасыңдар, әрі қайсы затты қалай істеу керек, қалай шешсе болады деп. Құрақ құрау жай ғана қиындыларды жабыстыру емес, тұнып тұрған философия. Түстерді өзара үйлестіру өнері. Кез келгеннің қолынан келмейтіні сондықтан. Адамдар жинап қойшы, олар бір-бірімен сөйлесе алмай отырады, бір-біріне жараспай отырады, вот маматалар солай. И ең басында, когда сөйтіп келтіре алмайсыңдар маматаларды бір-біріне, мен айтамын сендерге, монохром деген нәрсе бар. Солай, мына көрпеде көк түсті әдемі құрақтар, нелер, маталар жиналған. Гүлмира Уәлихан құрақ құрау шебері, тапсырыс қабылдайды. Оған қоса шәкірт тәрбиелеп, қыздарды осы өнерге баулып жүр. Өмір сүру қағидалары өз құраған дүниелері сияқты ешкімге ұқсамайды, қызық. Позицияның қанық түсте сызықпен құралып отырды. Тұрмын шапанына келіп тұрмын. Қанда мысалға мына жерге бір үлкендеуін көрсетуім керек перспективада ше. Өрмек. Халық қолөнерінің тоқу ісінде қолданылатын өте қарапайым әдіс. Яғни қарапайым тоқу станогы десе де болады. Өрмектің екі түрі бар. Біріншісін аспалы немесе термелі өрмек дейді. Ондай өрмекте кілем сияқты тұтас, көлемді бұйымдар тоқылады. Ал екіншісі жай өрмек. Ол алаша, қап, қоржын, белбеу, термебау, басқұр сияқты шағын дүниелерді тоқуға арналған. Заманауи түрде аспалы өрмек гобелен деп аталып кеткен. Мен енді осы жаңадан бастап жатқан жұмысым гобелен, аңшылық. Енді мінекей осыны бастап жатқанын осы көрсетейін деп отырмын. Бұл енді гобелен инемен құдық қазғандай. Мына ағашты қойып қойғаннан кейін мінекей біз соған қарап мына ілгекті қыстырамыз мінекей арғы жіппен. Тағы мінекей қыстырғанын мен көрсетіп жатырмын. Міне осылай қыстырып алып оны осылай түйіп шығамыз. Бұл енді мына тоқу үшін, тақыр кілем тоқу үшін, сосын аралас техникада түкті кілем болсын, өйткені түкті кілемнің арасын осы тоқып отыру үшін. А біз енді қазір бүгін тақыр кілемді көрсетіп отырмын, мен жаңа эскизмен бұл гобелен дейміз біз. Қолөнердің үйретері көп, төзімділік, еңбекқорлық, талғам, эстетикалық тәрбие, ұсынықтылық. Қолөнер тұтас бір халықтың тарихы, дүниетанымы. Оны зерттеу мәселесі ерте кезден саяхатшылар мен коллекционерлердің ғана емес, ғалым, этнографтардың, археологтар мен суретшілердің де назарын аударған. Сәндік қолданбалы өнер тарихы әлі де жеткілікті зерттелмегеніне қарамастан, күнделікті тұрмысқа қажетті заттардың, көпшілік тұтынатын бұйымдардың әсемдігінен ұлтымыздың сұлулыққа құштар болғанын көруге болады. Мысалы біздің киіз үйіміз, оның жабдықтары, киіз үйде тек қана жалпы алып қарағанда ол жерде біздің ағаш өнері де бар, металл да бар, тоқыма өнері бар, текемет бар, киіз өнері, жалпы қол өнердің барлық көрінісі осы бір киіз үйдің ішкі көрінісінен ақ көруге болады. Біздің кебежелеріміз, сандықтарымыз, ұлттық музыкалық аспаптарымыз болсын, осы қол өнердің үлкен үлгісі болып табылады. Ертедегі Геродот, Ктеси, Страбон сынды авторлардың айтуы бойынша қазақ топырағын мекендеп, тіршілік еткен сақтардың барлық бұйымдары әшекейленген. Сондай-ақ өзіне тән киім үлгілері болған.
Олар киізден жасалған төбесі шошақ бас киім, ұзын шапан және жұмсақ аяқ киім киген. Ақ киіз, ақ отауы деп жатады, қара киіз, қара отауы тігіп, шабылғанның өзі, оның бойындағы жылылығы, энергиясы, соның бәрі қазіргі таңда қайта жанданып, бірақ панно ретінде үйлердің ішінде үлкен-үлкен ой өрнектермен беріліп, әлініп жатыр. Сонымен қатар киізден жасалған қазір үлкен мына Ая Папани, Сәуле Папановалардың киім топтамаларын айтса болады. Киімде қайта жанданып, жаңа қырынан ұсынылып жүр. Сырт киім ретінде, бас киім ретінде киізді қолданып келе жатыр. Халық қолөнерінің ерекше бір түрі жүннен жасалатын бұйымдар. Бабаларымыз төрт түлік малдың жүнін қалай қолдануды сан мыңдаған жылдар бұрын білген. Жүннен тұрмысқа қажетті бау, шу, арқан жіп, киім кешек, ағаш үйдің киізі, сан алуан текемет, сырмақ сияқты ең қажетті мүліктер жасалған. Киіз басуға шикі жүн және шебердің талғамына байланысты жасалған талдырма қолданылатын болған. Шиге тартылып болған жүннің үстіне талдырма болмаса арнайы ою өрнектерді салу үшін арнайы бояп алған жүндерменен ою өрнектерді салып шығады. Енді бұл жердегі бір мәселе айтып кететін ол бүгінгі кезде айтылмай жатқан, ескерілмей жатқан, жазылмай жатқан дүниелеріміз бар. Бұл жерде шеберлеріміздің мынау өнерге деген өзінің сүйіспеншілігіне қарай. Сол киіз басуда мынау асарменен басу. Ол жерде жүн тартушы, шүйкелеуші, өрнек салушы, түр салушы, содан кейін барып жаңағы басатын адамдар, болмаса жаңағы білектеуге келетін адамдар болады. Солардың бәрін жаңағы жілік-жілікке бөліп арасын ашып алады. Негізінде кішкене ұзарту керек ет осы жерімізді. И формасына келеді осы қалпына. Киіз ширақ болып шығу үшін шиге орап, ыстық су құйып, тепкіге салған. Бір жарым екі сағат тепкіден соң киіз білектеу, қарпу, кірлеу секілді сатылардан өткізілген. Еліміздегі ең байырғы оқу орындарының бірі Орал Таңсықбаев атындағы сәндік қолданбалы өнер колледжінде студенттерді қолөнердің барлық саласы бойынша оқытады. Жас педагог Әсел Әбілқай киіз басудың заманауи түрінен дәріс өткізуші шебер. Ұстаз дайын жүннен пано жасап көрсетпек. Негізінде ол жұлған кезінде, таралған кезінде осындай түрде келеді. Оның атауы пасма деп аталады. Сосын жәнегінде қойдың жүндері әртүрлі ұзындығымен болады. Есеп бойынша ол микронға өлшенеді. Енді біріншіден бізге үлкен пано жасау үшін талдырма жасау керек. Осы жерден біз аламыз да оны бір қалында тегістеп қойып шығамыз. Жаңағы дайын түрде 70-те 70 болатындай, мен осындай талдырманы 90-да 90 жасаймын. Ал енді осы жүндерімізді салып болған соң, біз үстіне жібек матаны саламыз. Мен оны арнайы және де жаңағы кесіп алған болатынмын. Жүн тартылып, үстіне жібек матадан ою қондырылған киізге су себіліп сабынмен тегістеледі. Ежелде әжелеріміз киізге ыстық су құйса, қазір тез жабысып үшін сабын қолданылады. Сосын киізді білектеп, таза сумен жақсылап жуады. Одан кейін өтіктеу керек. Бұл
өрнек болсын, болмаса жаңағы бір жұмыстың басын бастау үшін алдын ала соны ескеріп отырады. Сол кезде шиге тартылған жүнді кішкентай сол үйдің 12 болмаса 10 жастағы қызына жаңағы сабауменен бір рет сабатып алады. Сол киіз жақсы бітсін, тез бітсін, созылып кетпесін, болмаса жаңағы басқа бір қиындықтар тумасын деген жаңағы періштенің қолынан сондай бір ырым-жорамалдарды жасап алады. Тоқыма өнері ол да жаңағы киіз басу сияқты сонау өзінің ғасырменен, өзінің жаңа тарихыменен келе жатқан дүние. Бұл жерде тоқыма өнерінде әр түрлі жаңағы техника арқылы, оның түрлері арқылы біз ажырата аламыз. Тақыр кілем, болмаса түкті кілем, бау басқұрлар дейміз, кежім теру жаңағы басқұрлар дейміз. Бұлардың бәрі атауларыменен де содан кейін түрлеріне де бөліп отырады. Қалқандар енді негізін терімен өң жақсылап тұрып өңделеді. Сыртынан осы қазіргі кезде енді материалға байланысты мельхиормен көбінесе өңделеді. Әйтпесе күмісте басқа да жағдай материалдар қолданылады. Ал мына теріні тесінене дейді, бұл жағдай сыртқы бетіндегі оюды жағдай өз технологиямен шығарады. Көбінесе оны жағдай престеп шығарады. Немесе жағдай басу арқылы құмға салып сол ою өрнектерін шығарады. Сол мына негізгі декоративті түрде мына терідегі ою мен мына металдағы оюлар сәйкес болу керек. Ат үстінде ұрыс салуға және жаяу соғысқа ыңғайлы найза, садақ, қылыш, айбалта, шоқпар сияқты бес қаруы сай қазақ сарбазы қорғаныс мақсатында үстіне сауыт киіп, қолына қалқан ұстаған. Қалқанның салмағы 5-6 келден аспаған. Жауынгер шеңбер тәріздес. Қалқанды қолына ұстап, ат ойлап шайқасқа кірген. Кейбір батырлар оны білегіне іліп алып соғысқан. Бұл жерде саятшылық жасаған аңшының бұйымдары. Аңшы мысалға белбеуде қанжарды алып жүреді. Мысалға бүркітші қыран, бүркіттеміз тазымен егізде көбінесе мынандай белбеуге қосымша жемтік салатын, немесе басқа да заттар салатын элементтер жасайды. Және әрине бұл күміспен немесе жаңадай мельхиормен безендіріледі. Аңшы саятшылық жасаған кезде негізінде бұрын қазақ біздің аталарымыз қай өңірдің аңшысы, қай өңірдің адамы екенін бірден білген. Оның келатқан кезінде ер тоқымына үстіндегі осы белбеу қанжарына қарап, қай өңірдің аңшысы саятшысы екенін біліп отырған. Мынау қошқар мүйіз болса, ол тоқшылық, береке, еңбек сондайды білдірсе, онда мынаны мен не деп айтамын, мынау негізі құстымсық деп айтады, сынық мүйіз деп айтады осы ой құрақты да. Мен оны айтамын, тек қана осы детальді, мен айтамын балта. Балта деп. Мынаны бір жаққа жинауға да болады. Бұл деген мен балта деп айтамын, ол қазақи жігіттің несі, құрағы, жігітке арналған. Қыздарды айтамын, өзімнің мен ең бірінші түзу, әдемі, таза тігіп үйретемін да, уже профессионал болғаннан кейін мен олар, ал енді бір кішкене құртып үйренеміз. Не вылизывай деп айтамын ғой, мынаны идеальный состояниеге, идеальный не тікпе. Кішкене, мына жерін кішкене жеп қой, үтіктеген кезде адамның өмірі де сондай ОКР деген ауру бар, бәрін тазылап, бәрін сүйіп кетеді да, үйде бала бар ғой, кішкене жарайды кір бола берсін, ештеме жоқ деп босатып бастау керек. Адамның өзінің сосын тәрбиесі сондай да, мына құрақ та сондайға үйретеді. Ер тұрмыстық бұйым, киіз үй жабдықтарын, музыкалық аспап жасау асқан шеберлікті талап еткен. Балташылар арба, шана, жақтау, қақпа, тіреу сияқты ірі заттарды. Ал ағаш ұстасы үстел, сүрі, орындық, кебеже, асадал, адалбақан жасаған.
ағаш ойушылар оны жонып, күйдіріп, боя бөрініп дейді. Ағаш өнеріндегі негізгі қолданылатын ең басты технология бұл ойма. Яғни кезегі ағашты ою арқылы, оны арғарай сыу арқылы түрлі оюлар түсіре білген. Соның ішінде көмесе солтүстік, орталық Қазақстанда ойма барлық жерді қаттамаған. Одан бөлік терімен қаптау сұртын, сүйекпен әшекелі, жаңағы әшекей пластиналар қолдануы, мысал металл, күміс болсын, темір болсын көп деген. Сонымен әрбір заттың ағаштан жасалған өзінің көркемдігіне байланысты әшекейлеуді қат меңгерген көшпелі ұлт. Қара желім деген бар қазақта, ол жаңағы арам өлген малдың етін 72 жаңағы 100 сағатқа жуық қазанда қайнатып, белгілі бір сұйықтық қоймалжынға айналғанға дейін сөйтіп қайнататын болған, әсіресе сіңірлері, жаңағы қара еттерін. Содан осылай желім жасаған. Соны ерге, жаңағы мысалы біздің асадау, кебеже болсын, басқа да көп деген осы ағаштан жасалатын бұйымдардың барлығын осы солтүстікте қара кілем қолданған. Одан бөлек жаңағы беріктігін арттыру үшін жаңағы топсалы шегелер болды, топсалар болады, шегелер түрлі, жаңағы күміс шегелер, жалпақ шегелер, оның түрлері көп. Сондай қолдану арқылы беріктігін реттеп функционалды жаңағы мақсатына жеткеннен кейін ары қарай міндетті түрде жаңағы әшекейлеу көркемдеу процесі кетеді. Үзбей тегі сал. Бастарында аяғына дейін тарт. Аха. Сонда ызғамайды тастамайсың. Ірі қара малдың иленбеген терісін шылғы тері немесе шылғам қайыс, ал иленген теріні қайыс деп атаған. Ертеде көнді, яғни шикі теріні айранның суына, қамыр ашытыға илеген. Оны көбінесе ат әбзелдеріне пайдаланған. Қобыз аспабына түйенің терісін қолданған дұрыс, үні қоңыр болып шығады. Бірақ біз серке терісі табылған соң соны пайдаландық дейді шебер. Түгінен ажыратылған теріні тақтайға керіп, күн түспейтін жерде кептіреді. Одан соң бойында қалған май мен шелден жақсылап тазартады. Қазақ халқы қанша тарихи дәуірлерді басынан өткізсе де, киіз басып, алаша, кілем тоқу, алтын мен күмістен, асыл тастардан түрлі әшекейлер жасау, ағашты ойып бұйымдармен аспап дайындау, ат әбзелдерін асқан шеберлікпен жасау және тері илеуді ұрпаққа мұра етіп жеткізген. Айбалтада да бұл өзінің технологиясы бар. Енді Айбалтада бір бес қарудың бір қаруы. Сондықтан бұл жерде негізгі сол технологияны біздің дипломаттар қадағалап ұстайды. Әрине, мына безендіру ой өрнектер енді әркім өзінше бір жаңаша бір ою бір не сондайларды іздеуге тырысады. Ал енді мына нелердің бәрі болат темірден шыңдалып жасалады. Өйткені бұл жаңағы айбалта, бұның да әртүрлі ұзын айбалталар болады, қысқалау болады, бірақ ұстағанда ыңғайлы болу керек. Енді бұлардың көбінесе бәрі декоративті түрде, мысалға кейінгі, мысалы 18-ші ғасырдың айбалтасы, ямыса 19-ші, ямыса арыда 16-ші ғасырдың айбалталары, оның айырмашылықтары бар. Өнер көзі халықта дейді. Оны саусағынан өнері тамған ісмерлерді, зергерлерді, қол өнер шеберлерін мыс, қола, алтын, күміс сияқты металдардан әсем бұйымдар мен әшекейлер, қару жарақ, сауыт сайман, ер тұрман соққан шеберлерді ұста немесе зергер деп атау Орталық Азия халықтарында ерте кезден қалыптасқан. Күмістің ерекшелігі енді жұмыс зергерге жұмыс дегенге өте ыңғайлы.
жұмсақ әмбе соғылғанға да икемге келгенге де бәріне де өте жақсы алтын, платина, палладидан көрі күміс қазақтың зергер болып үйренуіне, қазақ баласының жақсы тез үйреніп кетуіне өте жақсы металл темір деп айтса болады, қымбат темірлердің бірі. Күмістің өзі мысалы алтынды 1 грамм 1003 километрге созуға болады. Молекуласы өте тығыз. Күмісте соған пара-пар өте молекуласы тығыз, әмбе жұмсақ, икемге жақсы келетін металл түрі болады. Зергерлік өнер жалпы баланың туылғаннан бастап жаңағы ағаш бесіктен жер бесікке шейін дейміз ғой, сол өн ғұмырындағы қолданылады. Әсіресе әйел адамдар көп қолданған. Жас күнінде тағатын әшекейлер, зергерлік бұйымдар, бұл жаңа көз түймесін, жаман энергия жаңа жұқпасын деген, оның да өзінің негізгі түсініктемесі бар. Өйткені сол секілді өзінің қасиеттері көп. Дегенмен де еліміздің кеңдеген осы зергерлік өнерден байқаймыз, әрбір өңірдің өзінің стилистикасы, қолданылатын жаңағы ерекшеліктері бар. Оңтүстік жақтардан өте көп сұраныс бар. Өңір жиек табыс етеді, білезіктер көптеген сан қилы. Батыстыкі, оңтүстіктікі, солтүстіктікі әртүрлі болады. Кейбіреулер мысалы біз мысалы шығыс жақтыкі, Алтай жақтыкылардікі кішкене табиғатпен өсімдік тектес қып жасап беруді тапсырысты көп сұрайды. Ал батыстыкінің өзінің бағыты, өзінің стилі болады, өзінің соған байланысты жасаймыз. Таңғалатын жағдай, мынау 3-ші ғасыр мен осы 19-ші ғасырдың ортасында көптеген әшекейлер кездеспейді. Яғни біз хронологиялық түрде ортасын осындай 15 ғасыр бойы тастап кетеміз. Яғни сақ кезіне тоқталып, бұдан ары қарай 19-шы ғасырға бірақ шығамыз. Бұл да дұрыс емес деп ойлаймын, өйткені қазір археологиялық қаншама қазбалар жүріп жатыр, содан алынған экспонаттардың жаңа артефактыларын бәрін жинап, әрбір кезеңді, әрбір тарихи кезеңдерді орын-орнына қойып, реттеп шығу керек. Қазақтың әшекеймен жасалатын қолөнерінің түрлері де, атаулары да өте көп. Солардың ішінде халық арасына көбірек тарағаны ою өрнек. Ою деген сөз бен өрнек деген сөздің мағынасы бір. Бір нәрсені ойып, кесіп, қиюластырып жасау. Бедер түсіру деген мағынаны білдіреді. Өрнек дегеніміз әр түрлі ою, бедер, бейненің күйдіріп, жалатып, бояп, батырып шығарған көркемдік түрлерінің ортақ атауы. Әр өңірдің өзіндік ерекшелігі де бар. Ол бізге оюлары арқылы, түстері арқылы, және формалары арқылы көзге бірден көрініп жатады. Мысалы, оңтүстік аймақтағылар түрлі түсті майда тастар мен безендіргісі келіп, қызыл жасыл тастар орнатылған әшекей бұйымдарда, мысалы, гүл өрнегі, өсімдік тектес ою өрнектер оңтүстік аймақтарда жиі кездеседі. Батыс өңірі қаталдығымен, өзінің бір қатаңдығымен, геометриялық ұстанымды бір формаларымен бізге танымал. Ерімді, кішкен дөңгелектеу болып келеді. Орталық Қазақстанда да қызыл, ашық қызыл түстерді ұнатады. Бұның бәрін өсімдік ретінде жасайды. Да? Өсіп, жайнап, сын дегенде, бірақ та мынаның бәрін зерттесек, мына бір қолындағы ою. Қолындағы ою мына бір жұмыртқа, жұмыртқаның ішінде балапан. Бұл балалы ұрпақты бол деген сөз, да? Сөйтіп ұрымда. Эс-образный, да? Мәңгіліктің тамғасы, да? Бұның бәрі өсімдік ретінде жасалады. Міне, балалы бол, ұрпақты бол. Да? Бұның бәрі мәңгі болсын деген сөйтіп ұрымдап ана сол. Ал мына бір оюлары міне, бұлар оюлар
аққудың суреттері. Махаббатың таза аққудай болсын, аспанда таза да биікте көрейік дегенде, сөйтіп ырымдап, оюлардың бәрін ырымдап салады. Қазақтың сәндік қолөнері біздің ұлттық мәдениетіміздің ерекше бір саласы ретінде халықпен бірге жасап келеді. Ұлттық өнеріміз өркениет көшінен қалмас үшін әр аймақтағы халық шеберлерінің өнегелі істерін насихаттап, қолөнер бұйымдарының тарихын зерделеп, жасалу жолдарын, технологиясын заманға лайықтап дамыта беру қажет.